бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сулы ертінділер. сабағымыздың мақсаты сұйық дәрілік түрлерді дайындау әдістерінің теориялық негіздерімен танысу сулы ертінділердің жеке технологиялың ерекшеліктерімен танысу көлем ұлғаю коэффициентін қолдана отырып судың мөлшерін есептеу сулы ертінділердің сапасын тексеру сақтау босатуға безендіру Ертінділер дегеніміз инъекцияға ішуге сыртқа қолдануға арналған бір немесе бірнеше дәрілік заттарды ерту арқылы алынған сұйық дәрілік түр сұйық дәрілік түрлердің басқа дәрілік түрлер сияқты артықшылықтары мен кемшіліктері бар артықшылықтарына тоқсала, тоқталатын болсақ терапевтік әсерді тез көрсетеді қолдануға қарапайым және қолайлы ащы дәмді дәрілік заттардың дәмін жасыруға болады технологиясы қиын емес кемшіліктері сыртқы орта факторларының әсерінен тұрақтылығы төмен сұйық дәрілік түрлердің сақтау мерзімі қысқа тасымалдауға ықшамды емес дозалануы дәл емес сұйық дәрілік түрлердің жіктелуі қолдану тәсілі бойынша дисперсті фазаның ұңтақталу дәрежесі және оның дисперстік ортамен байланысы бойынша еріткіштің құрамы мен табиғаты бойынша қолдану тәсілі бойынша жіктелуі ішке қолданылатын дәрілер сыртқа қолданылатын дәрілер шаншуға арналған дәрілер сұйық дәрілік түрлерді пазаның ұнтақталу дәрежесі және оның дисперстік ортамен байланысы бойынша жіктелуі нағыз ерітінділер жоғары молекулалы қосылысты ерітінділер коллоидты ерітінділер эмульсиялар суспензиялар және күрделі жүйелер осы жіктелу бойынша аталған ерітінділердің барлығын біз келесі сабақтарда өтеміз ерітілетін заттың агрегаттық күйіне байланысты нағыз ерітінділер қатты заттардың ерітінділері сұйық заттардың ерітінділері газ тәрізді заттардың ерітінділері болып бөлінеді сұйық дәрілік түрлердің құрамы бойынша жіктелуі қарапайым сұйық дәрілік түрлер күрделі сұйық дәрілік түрлер сұйық дәрілік түрлердің еріткіштің табиғаты бойынша жіктелуі сулы сұйық дәрілік түрлер бейсу сұйық дәрілік түрлер біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сулы сұйық дәрілік түрлер сулы ерітінділердің технологиясы келесі сатылардан тұрады жұмыс орнын және көмекші материалдарды дайындау дәрілік заттарды ерту, сүзу немесе фильтрлеу орамдау және босатуға безендіру дайын өнімнің сапасын бағалау бірінші сатыға тоқталатын болсақ жұмыс орнын және көмекші материалдарды дайындау өлшегіш құралдар дәрілік заттарды ертуге арналған ыдыстар босатуға арналған құты араластыру үшін қолданылатын таяқша воронка фильтр қағазы тығындауыш құрал негізгі және ескерту этикеткалары жұмыс алдында дайындалады келесі екінші сатыда дәрлік заттарды еріту Дәрлік заттарды еріту осы сұйық ерітінділерді дайындаудағы негізгі сатылардың бірі болып танылады Дәрлік заттарды ерту ерту ертіндіні дайындаудың негізгі сатысы Ертілген затты Ертілген заттардың және ерек еріткіштің қасеттерін білу бұл сатыны тез жүргізуге мүмкіндік береді барлық заттардың физикалық химиялық қасеттерін ішіндегі ең маңыздысы олардың судағы немесе басқа еріткіштердегі еру қабілеті ол заттардың ергіштігімен сипатталады Ергіштік берілген жағдайда қаныққан ерітіндінің концентрациясымен анықталады жиі біз ергіштікті 20 градус цельсий температурада 100 мл ер... еріткішке еритін граммен берілген ерген заттардың мөлшерімен белгіленеді үшінші саты үшінші саты сүзу немесе фильтрлеу болып табылады Ертіндіні дайындап болған соң міндетті түрде көзге көрінетін бөлшектерден фильтрлеу немесе сүзу арқылы тазартады фильтрлеу үшін фильтр қағазы азбест шыны фильтрі ал сүзу үшін бос борпылдақ материалдар қолданылады фильтрлеу сұйық фазаны көзге көрінетін барлық бөлшектерден тазарту төртінші саты орамдау немесе босатуға безендіру дайын ертіндіні орамдау және тығындау ертінділердің технологиясын соңғы кезеңдерінің бірі сұйық дәрілік түрлерді босату үшін сыйымдылығы 30, 50, 100, 150 және оданда көп шыны құтылары қолданылады олар арнайы шыныдан жасалады мто медициналық таралық түссізделген мсо медициналық қызылсары, сары аб – медициналық әлсіз сілтілі борсыз бесінші саты дайын өнімнің сапасын бағалау дайын препараттың сапасын бағалау нормативті құжаттардың талаптарына сай жүргізіледі Ертіндінің мөлшерлігіне түсіне иісіне дәміне жалпы көлемдегі ауытқоларына және көрсеткіштеріне көңіл бөлінеді енді сулы ертінділердің ішінде біз фурацилин ерітіндісін дайындауға көңіл бөлеміз рецепи салюционис фурацилини бірдің бес мыңға қатынасы 500 мл миллилитр дезинфекциялау үшін бұнда бізге сұйық дәрлік түр берілген оның ішінде сулы ертінді ертінді бізде көрсетілмеген сондықтан біз тазатылған суды қолданамыз ең бірінші бұл ертіндіні дайында үшін біз фурацилиннің мөлшерін есептеп шығарамыз ол үшін біз бірдің бес қатынаста пропорция құрып фурацилинның мөлшерін есептейміз ол бір деци грамм бір децийға тең онымен қатар біз осы фороцеллиннің құрамына натрий хлоридті қосамыз себебі натрий хлоридті қосу себебіміз натрий хлорид фороциллиннің ерігіштік қасиетін ұлғайтады және фармацевтикалық қасиетін де көрсеткішін көтереді одан кейін біз есептерді жүргізіп болғаннан кейін бақырау палағын бақырау пағағын жазамыз аква пурификаты 500 жүз натрий хлориди төрт бүтін оннан бес бір жалпы көлемі ертіндінің 500 миллилитр енді біз форациллинді есептеп болғаннан кейін оның технологиясына ауысамыз термиялық тұрақты шыныдан жасалған колбаға 500 мл миллилитр тазатылған суынды өлшеп дасалған колбаға 500 мл тазартылған өлшеп аламыз онда 4,5 бүтін грамм натрий хлоридін ертеміз. одан кейін натрий изотонды ертіндісінде бір децефорацилинді қосамыз ол толық ерігенше ерітіндіні қыздырамыз сонан соң еркіндіні салқындатамыз салқындаған ерітіндіні құтыға сүзіп безендіреміз келесі рецепт бізде мында біз көлем ұлғаю коэффициентін қолданамыз рецепи салюционис натрий бромиди үш пайыз екі глюкози бес грамм миссе бір ас қасықтан күніне үш рет есептеулер ертіндінің жалпы көлемін есептейміз ол жалпы бізге рецепт бойынша 200 жүз миллилитр натрий бромиді дайындау керек енді біз бұнда процентпен берілгендіктен ә, натрий бромиднің мөлшерін есептейміз одан кейін біздің рецепте натрий бромидін пропорциямен есептеп болғанданан кейін біздің немізде 6 граммға тең болады одан кейін біз рецепттің құрамына кіретін құрғақ заттардың мөлшерін есептейміз бізде натрий бромид 6 грамм және глюкоза 5 грамм берілген біздің рецептің құрамында құрғақ заттардың мөлшері 11 бір граммға тең болады енді ертіндідегі құрғақ заттарды біз пайыздық мөлшерін есептейміз егерде ертіндінің құрамына кіретін құрғақ заттардың құрғақ заттар үш пайыз және одан да артық болса біз көлем ұлғаю коэффициентін қолданамыз біздің рецептімізде берілген құрғақ заттардың мөлшері 11 бір грамм оны пайызға ауыстырғанда ол бес бүтін оннан бес болады яғни бұл рецептің құрамындағы құрғақ заттардың мөлшері үш пайыздан артық сондықтан біз көлем ұлғаю коэффициентін қолданамыз көлем ұлғаю коэффициенті натрий бромидтікін және глюкозаның көлем ұлғаю коэффициенттері бізге рецепт ә, бізге берілген енді біз көлем ұлғаю коэффициенттерін қалай қолданамыз көлем ұлғаю коэффициентін бізде натрий бромиді алты болса алтыға көлем ұлғаю коэффициентін көбейтеміз сонда бір бүтін жетпіс төрт шығады глюкозаның мөлшері 5, оны глюкозаның көлем ұлғайу коэффициентіне көбейтеміз 3,45 мл шығады көлем ұлғайу коэффициентін біз судың мөлшерін есептеу үшін қолданамыз бізде ә, көлем ұлғайу коэффициенті натрий бромидікі 1,74 және де көлем ұлғайу коэффициенті глюкозаны есептегенде 3,45. жалпы көлемі көлем коэффициент бес 19 мл құрайды енді судың көлемін есептеген кезде судың жалпы мөлшерінен ертіндінің біз көлем ұлғайы коэффициентімен есептелген санды алып тастаймыз сонда біздің судың мөлшері 1948 мл шығады енді біз бақылау парағын жазамыз Аквапурификаты пурификаты мл, натрий бромиди 6 грамм глюкози 5 грамм біздің ерітіндіміздің жалпы көлемі 200 жүз енді біз Ө, бұл ерітіндіні дайындаймыз қосымша ыдысқа есептелген санды алып тастаймыз сонда біздің судың мөлшері 1948 тоқсан бүтін оннан сегіз миллилитр шығады енді біз бақылау парағын жазамыз аквапурификаты пурификаты жүз тоқсан төрт бүтін сегіз миллилитр натрий бромиди 6 грамм глюкози 5 грамм біздің ертініміздің жалпы көлемі 200 жүз миллилитр енді біз Ө, бұл ерітіндіні дайындаймыз қосымша ыдысқа есептелген тазартылған су мөлшерінің бір бөлігін қойып, онда 6 грамм натрий бромидін және 5 грамм глюкозаны ерітеміз дәрілік заттардың мөлшерлері көп болғандықтан еру процесін жылдамдату үшін жылу немесе жылы су немесе араластыру операцияларын қолданамыз дәрлік заттар толық ерген соң ерітіндінің көлемін сумен 200 мл ге дейін жеткізіп босататын құтыға фильтрлеп тығындап ішке деген негізгі этикеткамен безендіреміз ескерту этикеткалар балалардан сақта салқын жарықтан қорғалған жерде сақта ә, сақта осылай біз бүгін ә, сулы ерітінділердің жалпы технологиясының ерекшеліктерімен таныстық және натрий бромидің ерітіндісін қалай дайындау керек және онда біз көлем ұлғаю коэффициентін қолдандық және де біз фурацилин ерітіндісін дайындауды үйрендік оған натрий хлоридін қосу керектігін үйрендік сабағымыз осымен аяқталды сау болыңыздар